Иә, жаңа сол квартплатаның ақшасын төлеп, 25 мың теңге и 80 мың теңгемен сразу жауып тастадық қой квартираның ақшасын. Однокомнатный? Жоға, сегіз бала тұрамыз біз. Да ну, вы что? Сегіз адам однокомнатный тұрасыңдар ма? Сығыспайсыңдар ма сонда? Онда тұрған ештеңе жоқ қой. Көңіл сыйса, бәрі сияды емес па? Зато 80 мың теңгені 10 мың теңгеден береміз, сегіз бала. Сонда 80 мың шығады, зато эконом. А өздерің қанша қыз тұрасыңдар? Біз екі қыз трехкомнатный тұрамыз, 180 мыңнан. Квартплата мен 200 мың шығады, ерунда ғой. Екі қыз 180 мыңнан трехкомнатный? Ё-моё, қыздар осы ақшаны қайдан табады екен, е? Е, бұл ештеңе емес қой, біз оның алдына төрт комнатада тұрғанбыз. Жарайды, сосын сөйлесейікші, иә, мен ұйықтаймын. Ту, қыздар, қырмен жатыңдаршы, мен сыймай жатырмын. Әйгерім, сен жерге жатшы. Фу, блин, Айдана, тағы осырдың ба? It's raining men. Hallelujah, it's raining men.